Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандының Ақжал елді мекенінде азаматты пышақтап кеткен адам бостандықта жүр. Марқұмның жақындары әділдік іздеп шырылдап жүр. Қарағандының бірнеше мектебінде соңғы қоңырау соғылды. Биылғы оқу жылында қала бойынша алтын белгіге 66 түлек үміттеніп отыр. Ақын ғалым Жайлыбайдың шығармашылық кеші өтті. Қаламгер осы жылы 60 жылдық мерейтойын тойлап отыр. Қарағанды облысында өз үйінде өлтіріп кеткен азаматтың жақындары әділдік іздеп шырылдап жүр. 25 жастағы ұлдарын пышақтап кеткен адам әлі бостандықта жүрген көрінеді. Оның үстіне қара жамылған отбасы қылмысты бір емес, бірнеше адам қасақана жасағанын айтып отыр. Төрт жарым кезінде хабарласып, осындай Мейрам қайтыс, менім баламлады, Мейрам қайтыс болды деп. Құрдиша Қасымованың жанын қарып өткен қайғының болғанына 40 күннен асты. Жетем деген армандарына жете алмаған кенже ұлын жоқтағаннан ананың тіпті даусы да қарлыққан. Сәуірдің 13-нен 14-не қараған түні бауыр еті баласын өз үйінде пышақтап кеткен. Қара жамылған әйел 25 жастағы ұлын өлтірді деген күдіктінің әлі бостандықта жүргеніне күйінеді. Ешқандай шара қолдаған жоқ, мені кеше ғана 40 өлтті, ешкім ішесе деген жоқ, бәрі бостандықта жүр. Енді Құдайдан сұрайтын, әділет болсын екен деп. Қайғыдан қан жұтқан әйелдің бәрі дегені бос емес, өйткені қаралы отбасы жақындарының он жақ бүйірінен бір емес бірнеше адам пышақ сұққанына сенімді. Ол аздай қылмыстың алдын ала жоспарланғанын айтады. Дегенмен полиция қызметкерлері сөзімізге құлақ аспайды дейді жақындары. Есесіне әуелі күдікті ретінде темір торға қамалған жігітті көп ұзамай бостандыққа жіберген сөздерінше. Жанымен кеп құлаған, жан таласқан, мұна жерін бәрінде. Айқайлаған, шыңғырған, шулаған, мұна, мұнан бәрі қан. Мұна, бүкіл Кухуняның бүкіл қан. Енді бұл жерге бір адамның істемес қой. Специально келген. Бүтіндей бір ауылды елең еткізген қайғылы оқиғаның қалай болғаны бәріне жұмбақ күйінде қалып отыр. Тек сол түні жергілікті мейрамханада көңіл көтерген Мейрам Ошанов көп ұзамай жолдасымен бірге үйіне аттанғаны белгілі. Бірден ұйқыға кеткен азаматты қалай өлтіріп кеткенін жанында ұйықтап жатқан жан жолдасының өзі білмеймін дейді. Ал күдіктінің жақындары кінәні марқұмға артып отыр. Есінде жоқ дейді, ал бірақ төбелесіп мені ұрып жатқаным есінде дейді. Мені ұрып жатқаны ағамды. Қазір күдікті Қарағандының ауруханасында ем алып жатыр. Оның сол күнгі оқиғадан кейін мұрнына зақым тиген деген ақпарат бар. Ал соңында әйелі қалған Мейрам Ошановтың өліміне қатысты бірнеше сараптама тағайындалды. Қазір бұл іс қылмыстық кодексінің 106 бабының 3 тармағы бойынша тексеріліп жатыр. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда елбасының әлеуметтік 5 бастамасы бойынша тиісті жұмыстар қарқынды жүргізіліп жатыр. Мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыру үшін кімнің қандай жұмысты атқаруы қажеттігі де нақты белгіленген. Атап айтқанда, біздің облыс еліміз бойынша алғашқы болып барлық саяси партиялары және қоғамдық кеңес мүшелерінен тұратын арнайы кеңес құрды. Енді шаралар жоспары Нұр Отан партиясы облыстық филиалының отырысында талқыланды. Елбасының 7-20-25 бағдарламасында баспанаға қол жетімділікті арттыру үшін банкілерден жеңілдетілген ипотека алу шаралары көрсетілген. Жаңа ипотекалық бағдарламада тұрғын үй алуға 7%-бен 25 жылға беріледі. Онда сатып алатын үйдің 20% алғашқы жарнасын төлеу қажет. Президенттің 5 әлеуметтік бастама аясында атқарылатын шаралар облыстық қоғамдық кеңесте өткен жиында талқыланған. Елбасы да осы 5 әлеуметтік бастама бойынша жауапты істердің орындалуын Нұр Отан партиясына қадағалауды тапсырған. Бүгінгі күні үкімет пен әкімдердің тарапынан елбасының осы 5 әлеуметтік бастамасын іске асыру үшін жүйелі жұмыстар басталып кетті. Арнайы жол картасы қабылданды. Бүгінгі күні сол жол картасын іске асыруға байланысты жұмыстар жүріп жатыр. Осы жұмыстарды қадағалауды елбасы Нұр Отан партиясына тапсырған болатын.
Аймақ башысы Ерлан Қошамптың пікірінше, біздің облыста бұл бағдарлама бойынша газдандыру мәселесі қарқынды жүргізіледі. Бес әлеуметтік бастаманы тиімді атқару үшін елімізде тұңғыш рет біздің облыста арнайы өңірлік қоғамдық кеңес құрылған. Оның ішінде әр сала бойынша 5 жұмыс тобы бар. Қоғамдық кеңесті бүгінгі басты мақсат енді облыстық партия төрағасының тікелей өзінің қатысуымен қоғамдық кеңес құрылды. Оның міндеттері алға қоятын, алда атқаратын жұмыстардың бәрі өзі арнайы сарапталды. Тапсырма алдық. Жер-жерден осы қоғамдық кеңестер әрбір осы қалаларда құрылу керек. Оның жұмысы жүйелену керек. Елге осы қоғамдық кеңестің жұмысын біз түсіндіруіміз керек. Атап айтқанда кешенді бағдарлама бойынша ағымдағы жылдың екінші жарты жылдығында жаңа ипотекалық несие беріле бастайды. По первой инициативе президента. Елбасының бірінші бастамасы бойынша тұрғын үйге қолжетімділік артады. Қазіргі таңда банкілерде ипотекалық жүйені тиімді жүзеге асыру шаралары қарастырылуда. Ұлттық банкте бұл бағдарламаны осы айдың өзінде қолданысқа енгізу жоспарлануда. Өңірлік арнайы қоғамдық кеңестің алғашқы отырысында президенттің әрбір бастамасының орындалу шаралары талқыланды. Енді бұл жұмыстарды кеңес мүшелері атқарушы билік органдарымен бірлесе жүргізбек. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда көктемгі егіс науқаны мамырдың соңына дейін аяқталуы тиіс. Бұл саладағы атқарылып жатқан жұмыстар облыс әкімдігі аппарат жиынында талқыланды. Облыс әкімнің орынбасары Серік Шайдаров, аймақ басшысы Ерлан Қошановқа осы саладағы өзекті мәселелерді де баяндап берді. Биыл көктемгі егіс науқаны ауа райының қолайсыздығына байланысты кеш басталды. Облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров аудандарды аралап келген және аймақ басшысына қандай мәселелерді ескеру керектігін атап өтті. Айтуынша күннің суықтығына сілтеп, шаруаны баяулатуға болмайды. Сондықтан кейбір аудандарға егін егу жұмыстарын жеделдету керек. Оның ішінде Қарқаралы, Ұлытау аудандары бар. Сондай-ақ тағы бір мәселе егіс алқабының электронды картасы жасалуы тиіс. Бұл жағдай бойынша да кейбір аудандар жұмысты уақытында атқаруға үлгермейді. Егіс алқаптарының электронды карталарын жасау бойынша бүгінгі күнге облыс бойынша 1184 жер пайдаланушы жалпы алаңы 893 мың гектар болатын 4994 егіс алаңын цифрландырды. Бұл барлық егіс алқаптардан 73% құрап отыр. Бірінші маусымға дейін 80% егістік алқаптың электронды карта жасалып біту керек бірінші маусымға дейін. Облыс бойынша Сәтбаев қаласынан басқа аймақтарда жоспар орындалып келеді. Сәтбаев қаласында әлі нөл деңгейінде тұр. Бұқар жау мен шет аудандарына жұмысты ширату керек. Облыс әкімі Ерлан Жақанұлы ауыл шаруашылығы бойынша орынбасарына көтерілген мәселенің бәрін үнемі бақылауда ұстау қажеттігін және барлық жағдайды өзіне баяндап тұруын ескертті. Бүкіл жұмыс жалғыз ғана сіздің салаңыз емес. Жаңағы актуализация бізде өзектендіру ме? Ол мәселе бар. Мемлекеттік бағдарламалардың барлығы қалай жүріп жатыр, соның барлығын, басқа да мәселелер, осының барлығын сол жерден қарап шығу керек. Жұмыс қалай ұйымдастырылып жатыр, халықтың көңілі қандай. Серік Шайдаров шаруаларды ауыл шаруашылығына қажетті техниканың жетіспейтінде тілге тиек етті. Кейбір шаруа қожалықтары кейінгі 20 жылда мүлдем техника алмаған. Облыс әкімінің орынбасары бұл мәселелерді де біртіндеп шешу керектігін айтты. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды мектептерінің 2000-нан астам түлегі үшін соңғы қоңырау соғылды. Жастар спорт кешенінде орта білім ордасын бітіруші оқушылар қалалық салтанатты жиынға қатысты. Биылғы оқу жылында Қарағанды қаласы бойынша 66 түлек алтын белгіге үміткер болса, 46 оқушы үздік аттестаттарын қорғайтын болады. Алдағы уақытта оларды ұлттық бірыңғай тестілеу мен қоштасу кеші күтіп тұр. Соңғы қоңырау салтанатының арқасында қаламыздағы барлық түлектердің басы қосылды. Бозбалалар сымбатты костюмдерін киіп шықса, қыздардың мектеп формасы мен ақ бантиктері көздің жауын алады. Әркім өзінің қылығымен тартымды көрінеді. Бірі балалық шақтың жетегінде жүрсе, бірі ересек өмірге нық қадам басқандай. Жиында алғашқы болып сөз алған қала әкімі Нұрлан Әубәкіров түлектерді төл мерекелермен құттықтап, ақ жол тіледі. Құрметті достар, сіздерді соңғы қоңырау мерекесімен
шын жүректен құттықтаймын. Отанымыздың елін сүйген, зерделі және зерек азаматтары болатындарыңызға сенемін. Білімге құштар, көзі ашық жастар, мемлекетіміздің жарқын болашағын кепілі. Жолдарыңыз ақ, аспарындарыңыз ашық болсын. Мерекелік шара барысына 2017-2018 оқу жылындағы халықаралық олимпиадалар мен спорт сайыстарының үздіктері де марапатталды. Қарағанды қаласы бойынша 52 жеңімпаз түлек бар. Солардың бірі жыл оқушысы Жандос Мейірманов, нөмір 23 мектептің 11 сынып түлегі. Жандос алтын белгіге үміткерлердің бірі. 11 жыл бойы үздік көрсеткіш көрсетіп келген жас түлек бірнеше халықаралық білім байқауларының жеңімпаз атанып та үлгерген. Биылғы түлектер ерекше, неге? Себебі біз көп деген жаңағы олимпиадалар қатысушылары бітіп жатыр биыл. Спорттан, қандай бір өнер саласында үлкен жетістіктерге жеткен түлектер биыл мектеппен қоштасқалы отыр. Болашақта мен негізі екі жоспарым бар. Бір шетелге түсу, екіншісі Алматыға, қазмұға түсу Әл-Фараби атындағы. Тәуелсіз Қазақстан Республикасының мектеп бітіруші жас түлектері ұлттық нышандарды құрметтеуге, отанға адал қызмет етуге, елбасының саясатын қолдауға ант етеміз. Салтанатты жиынның тағы бір жауапты сәті түлектердің ант беру рәсімі болды. Көкіректерін қуаныш кернеген мереке иелері сан жылғы ұлт құндылықтары мен дәстүрін сақтауға, еліміздің дамуына ат салысуға ант берді. Рәсімнен соң көптен күткен соңғы қоңыраудың да дауыс естілді. Елімізде бір мәрте қылмыс жасап жазасын өтегендер арасында құқық бұзушылықтарды қайталайтындар саны артуда. Мұны тек құқық қорғау органдары ғана емес, сонымен бірге қаланың жұртшылығы да байқауда. Мамырдың 24-ті Теміртау қаласында пробация институтын жетілдіру тақырыбында пилоттық жоба жұмысын бастап кетті. Қылмысын түзеу мекемелерінде өтеп шыққандардың жай-күйі облыстық әкімдікте қаралды. Әлемдік тәжірибеде пробация институты шамамен 200 жыл бойы жұмыс жасайды. Ал елімізде небәрі бір жылдан астам уақыт ішінде белгілі нәтижелерге жетіп үлгерді. Дегенмен әлде заңның жетілдіретін тұстары да жетерлік. Еуропалық одақ пен бірлескен іс-шаралар шеңберінде Қазақстандағы қылмыстық сот төрелігін жетілдіру үшін пробация институтын жетілдіру жаңа жобасы іске қосылды. Бүгінгі күні қарастырылатын мәселе пробация институтын жетілдіру, жаңа жобасының іске қосылуы. Мұнда мемлекеттік бағдарламаның маңызы, мақсаты айқындалып, нәтижесі қаралатын болады. Осыдан 20 жыл бұрын елімізде 100 мың адамның 400-і заңға қайшы әрекет жасап сотталған болса, бүгінде бұл көрсеткіш 194 адамды құрайды. Бұл қылмыстың азайғандығын емес, бас бостандығынан айырылғандардың қатары кемігенін көрсетеді. Яғни қылмыс жасалғанмен жазадан құтылатындар мен жазасы жеңілдетілгендер қатары көбейген. Сол себепті де қоғамдық қауіпсіздікті күшейту қажеттігі туындайды. Және жаңа қылмыстық құқық бұзушылықтардың алдын алу және Қазақстан Республикасының заңнамасына өзгерістер енгізу қажеттілігі бар. Уэльс пен Нидерландияда зерттеу жүргізілген болатын. Түзету мекемесінен босап шыққан адамдар мен жаңадан босап шыққандар салыстырылды. Олар 5 жыл бойы бақылауға алынды. Нәтижесінде қылмыс пайыздық көрсеткішпен 7% төмендегенін байқауға болады. Яғни жұмыс ол адамның санасын өзгертуге әсер етеді. Қазіргі қолданыстағы пробация үлгісін жетілдіру проблемалық мәселелерді ұтымды шешуге мүмкіндік береді. Яғни қылмыс жасаған тұлғаға қылмысын толық өтеп, әлеуметтік көмек көрсету болып табылады. Бірінші кезекте мен ойымша пилоттық жоба деген ұтымды ойларды сынақтан өткізетін бірден бір шешім. Ол пробацияға басқа қырынан тоқталуға мүмкіндік тудырады. Өз кезегінде Қазақстан заң жобасында қажетті тәсілмен методиканы әзірлеу керек.
Теміртаулық жаңа жоба түрлі түйткілдердің оң шешімін табуға мүмкіндік береді. Мәселен, батыс елдерде жазасын өтеп бостандыққа шыққан адам жұмысқа шықпаса, онда заңға сәйкес ол қайтадан бас бостандығынан айыру мекемесіне қосымша мерзімге жіберіледі. Әрине, еліміздің заңнамасында мұндай заң жоқ. Бұл атқа мінерлер жұмыс істемейді деген сөз емес. Керісінше, олар қолдан келген көмекті беріп, жұмыспен қамтуға тырысады. Ал мерзімін өтеп шыққан жандар көп жағдайда мұндай көмекті қабылдамайды. На основе изучения существующей практики. Бұл жобаны мақсаты бүгінгі таңда біздер бар жобаны жетілдіріп, қажет тұстарын толықтыру болып табылады. Яғни заңға құқық қорғау органдарының өкілдерімен ақылдаса отырып өзгерістер енгізу. Алдымен ол өзгерістер тиімді екендігіне көз жеткізуіміз қажет. Жобаның негізгі мақсаты қазіргі қолданыстағы пробацияны анағұрлым тиімдету. Қарағанды облысының әкімдігінде өткен кездесуде пробация институтын жетілдіру, пилоттық жобасының ауқымын кеңейту ұсынылған болатын. Айжан Ералқызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Аққулардың жыр жаздым қанатына дәл осындай атаумен арқа жерінде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері халықаралық алаш сыйлығының лауреаты ақын ғалым Жайлыбайдың шығармашылық кеші өтті. Қаламгер осы жылы 60 жылдық мерейтойын тойлап отыр. Поэзия тойына облыс әкімі Ерлан Қошанов, зиялы қауым өкілдері, шетелдің белгілі қайраткерлері, өмірдегі достары және шығармашылығын сүйіп оқитын оқырмандар қатысты. Актерлер ақын өлеңдерінен сахналық көріністер қойып, жиналған халыққа ерекше көңіл күй сыйлады. Өлең десе, шерасын жерге қоятын жұрттың қарасы қалын. Тыңдармандары ақынның өлең шумақтарына сусап қалса керек, кеншілер мәдениет сарайында ине шаншар жер болмады. Поэзия кешіне мерейтой иесін құттықтау үшін зиялы қауым өкілдері, журналистер, өмірдегі достары және Түркия елінің белгілі ақындары арнайы келген. Облыс әкімі Ерлан Қошанов ізгі тілегін білдіріп, ақынның көптеген өлеңдері еліміздің өткені, бүгіні және болашағын бейнелейтін терең мағына екенін ерекше атап өтті. Сондай-ақ премьер-министр Бақытжан Сағынтаевтың алғыс хатын мерейтой иесіне табыс етті. Руханиятымызды биіктетуге жасаған еңбегіңіз үшін берген бір үлкен алғыс хаты, оны өзіңіз оқырсыз, осын тапсырып отырсыз. Ғалым ағамыздың отаншылдығы, мемлекетшілдігі, соның ішіндегі азаматтық үлкен принципі бар ақын. Екіншіден, Ғалекең ақын, ол сыршыл ақын, ол сезімтал ақын. Мен ойлаймын, Ғалекең сияқты махаббаттың тақырыбын терең зерттеген ақын аз ғой деп. Сондықтан ғалымға әлі де қартайып тұрған жоқсыз. Жамбыл атамыз жүзге келгенде жырлаған махаббатты, соны жырлай беріңіз. Барлығы құтты болсын. Осылай халықтың ықыласына бөлене беріңіз. Алда үлкен биіктер бар, сіз бағындырады. Әлі талай шығармаларымыз болсын, жаңа ғана жүректі тебірентетін қаншама біз сіздің өлең жырларыңызды тыңдадық. Аққулардың қанатына жырыңызды жаза беріңіз. Бүгінде ғалым Жайлыбайдың есімі алаш жұртына жақсы мәлім. Ол қазіргі заманғы поэзияның дамуына баға жетпес үлес қосуда. Ақының әрбір өлеңі халқына деген сүйіспеншілігін, өткен заманның қиыншылығын және болашаққа деген үмітін бейнелейді. Қаламгердің 20-дан астам кітабы, 3 томдық еңбегі жарық көрген. Олардың басым бөлігі 14 тілге аударылған. Кеш барысында жиналған жұртқа ғалым ақын тың туындыларының бірін оқып берді. Қазақстан, жалғызым жалғызыма, жар бола көр, жаратқан деп келемін, шомылатын, шуаққа шоқ қарағай, күннен қуатсыз деген оттан арай, Қазақстан, жүрегім жүрегімнің мәңгілікке соғысы тоқтамағай.
Сондай-ақ поэзия кешіне келушілердің арасында көрнекті қоғам қайраткерлері, әдебиет пен ғылым өкілдері болды. Олардың әрқайсысымен ақынды ұзақ жылдан бері достық қарым-қатынас, ортақ идеялар халқына деген ыстық ықылас байланыстырады. Құрметті қонақтардың бірі Түркия елінен келген Аян Экрем. Шетелдік қонақ ғалым Жайлыбайдың өлеңдерін түрік тіліне аударған. Оның айтуынша, түрік елінде де ақынның жанкүйерлері жетерлік. Ғалым ағайдың өлеңдерінен түрік тіліне аударған кезде сондай пікірлері атқарған, айтқан бұрынғы бір ақын болмаған, жақсы сөздермен. Шығармашылығында табыста тілейміз. Ағайдың өмірі ұзақ олсын, ұзын олсын, жазысын бізде оқып көреміз, құдай қаласа. Ақын қаламынан төгілген тағы бір жыр «Қара орамал поэма реквиемі». Дәл осы дастан Швецияда өткен 6-шы Евразиялық ашық әдеби байқауда поэзия номинациясы бойынша 3-ші орын иеленген. Онда қиын қыстау жылдар мен саяси қуғын сүргін құрбандары туралы жазылған, көп адамдардың жүрегін жаулап та үлгерді. Ғалекеңнің творчествосын бұрыннан бері білемін, 30 жылға жуық біздің достық қарым-қатынастарымыз бар. Бірақ міне соңғы осы шығарған өзі «Қара орамал» поэмасы арқылы ол өзі дүниежүзінің 14 мемлекетіне аударылды, сценада сақландырылып жатыр. Кейін тағы да басқа бағыттарда болуы мүмкін. Менің ойлаймын, бұл үлкен бір әдеби ортада болған үлкен құбылыс ретінде қабылдаймыз. Оның өзі мына біздің осы Қарлақтың отаны Қарағанды жерінде болуы біз үшін үлкен бір толқыныс, серпіліс туды, барлық көрермендердің үлкен көзайымы болған сияқты. Шығармашылық кешке келгендер өз өнерлерін паш етіп, көрермендерге ерекше көңіл күй сыйлады. Ал ақын өлеңдерін бейнелейтін сахналық қойылымдар көпшіліктің жүрегіне жол тауып, ыстық ықыласына бөленді. Бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы да ғалым Жайлыбай ағамызды мерейтойымен құттықтап, шығармашылық табыстар мен ұзақ өмір тілейді. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық Әл-Мәшани мешіті ораза айының қарсаңында қайырымдылық акциясын ұйымдастырды. Шараға кәсіпкерлер мен белсенді азаматтар демеушілік жасады. Онда 100 отбасына азық түлікпен қаржылай көмек көрсетілді. Қарағанды қалалық Әл-Мәшани мешіті шаһарымыздағы әлеуметтік жағдай төмен тұрғындарға қайырымдылық көмек көрсетті. Атап айтқанда, әр отбасыға бірдей белгіленген мөлшерде 10 күріш, қант, сұйық май сияқты азық-түлік пен 5000 теңгенің көлемінде жәрдем берді. Шара аясында 100 отбасы қамтылып, 1 миллион теңге қаржы жұмсалған. Қазақстан мұсылман діни басқармасының төрағасы бас мүфти Серік Байқажы Ораз 2018 жылда ислам және отбасы жыл етіп негізі бекіткен, белгілеген сол ислам және отбасы сол несінің бағдарламасының аясында мен көптеген отбасыларына биыл осы ораза айында бүкіл облыс, біздің облыста осындай акциялар жүріп жатыр. Әрбір күн сондай бір жақсы, сондай бір ізгі амалдарменен өтіп жатыр, Аллаға шүкір. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Серік Байқажы Ораздың үндеуімен еліміздегі мешіттерге Рамазан айында материалдық мүмкіндігі аз адамдарға қайырымдылық жасау міндеттелген. Осындай қайырымдылық көмек алған мешіт жамағаты Әуез Әбішқызы 96 жаста. Әжей намаз оқып, ораза ұстайды. Енді ел азаматтары мен мешіттің жағдай төмен отбасыларға көмек жасағанына дән риза. Ғасырға жуық жасаған қария демеушілерге ақ батасын берді. Бізді құрметтеп отырған азаматтар, құрметтеп отырған оразаны құрметтеп отырған азаматтар аман болсын. Рахмет бізге жасаған жақсылығы, бізге жасаған несі ишараты барлығы Аллаһтан қайсын. Ораза айындағы біреуге жақсылық жасау үлкен сауап. Аталмыш шараға қаламыздың 18 азаматы қолдау білдірді. Қайырымдылық акциясы Әл-Мәшани мешіті мен өңірдегі өзге де мешіттерде Рамазан айы бойы жалғаспақ. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Заречный ауылында 10 жыл бұрын жұмыс барысында қаза болған ішкі істер департаментінің қызметкері Қайрат Қуанышұлын еске алды. Жол патрульдік полициясының инспекторы 2008 жылдың мамыр айында 130 оқушыны аман сақтап қалу үшін өз өмірін қиған болатын. Бүгін марқұмды туған жерінде жақындармен бірге әріптестерде құрметпен еске алды.
жай, плин, заре, жай, плин. Жиын Қайрат Қуанышұлының ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, марқұмды бір минуттық үнсіздікпен еске алудан басталды. Жұмабеков Қайрат 2008 жылдың мамыр айында қаза болған еді. Бұл қайғылы оқиға Алматы-Екатеринбург тас жолында Аршал кентінен 10 шақырым жерде орын алған. Арнайы полиция көлігін тізгіндеген Қайрат пен әріптесі Дмитрий Пугач аталған жолда оқушылар толы автобус колоннасын сүйемелдеп келе жатқан. Бір мезетте автобусқа қарама-қарсы бетке ауыр жүк көлігі шығып, сол көлікке тосқауыл қоямын деп Қайрат Қуанышұлы өз көлігімен сол жүк көлігіне соқтығысады. Осылайша Қайрат Қуанышұлы оқушылардың өмірін құтқарамын деп өз өмірін қиды. Марқұмның артында қос баласы қалды. Бүгінде ол қызы әкелерін сағынышпен еске алады. Әкемнің қайтқанына биыл 10 жыл болды. Өзім сияқты өскелен ұрпаққа үлгі болатындай осындай үлкен іс-шара ұйымдастырып отыр. Әкемнің ерлігі мәңгі біздің есімізде сақталатынына мен сенімдімін. Марқұмды еске алу мақсатында достары мен әріптестері еркін күрес пен волейболдан жарыс ұйымдастырды. Еске алу жиынына Қайрат Қуанышұлының анасы да келді. Ақ жаулықты қария өз ұлын осылай құрметпен еске алып жатқандарға алғысын жеткізді. Менің балам ардақты балам, арқа сүйер тірегім еді. Жасынан өзі қамқоршыл болатын. Ренжіп жатқан балалар болса соған көмектесіп, әлсіздікті жек көретін. Бауырларына, балаларына сондай қамқоршы еді. Әрқашанда жарқын жүруші еді. Үйге келгенде үйім жарқ көп бітуші еді. Маңдайыма жазған осы болды. Елді қорғау елдің ісі дейді. Елді қорғау елдің ісі дейді. Менің балам қорғады, енді ел қорғап жатыр. Бәріне ризашылық. Осындай көп жұмыс істеп жатқан бәрінің қатысушыларға рахметімді айтамын. Марқұмның әріптестері де Қайраттың сол кезде жасап кеткен ерлігі өскелен ұрпаққа үлкен үлгі болатындығын тілге тие кетті. Сегодня для нас особый день. Бүгін бір үлкен шара өткізілді. Бұл жерде бәріміз батыр әріптесімізді еске алдық. Сол кезде Қайраттың жасап кеткен ерлігі келер ұрпаққа үлгі болып қалар сөзсіз. Балалар үшін өз өмірін қиған азаматтың есімі мәңгі есімізде сақталады. Себебі мұндай қадамға кез келген бара бермейді. Жиынға марқұмның жақындары, әріптестері, бірге оқыған достары, сонымен қатар Қайраттың алғашқы ұстаздары да қатысты. Барлығы Жұмабеков Қайрат Қуанышұлын құрметпен еске алды. Ұйымдастырылған шараның соңы мәдениет үйінде өткен ерлігі ел есінде атты концертке ұласты. Бұл жерде оқушылар келген қонақтарға өз өнерлерін көрсетті. Сондай-ақ марқұм жайлы жасалған бейнеслайд көрермен назарына ұсынылды. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.